ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Мақтаулар әлемден Рабба Аллаға болсын, Алланың салауаты пайғамбарымызға болсын, Алланың кешірімі осында отырған барша мұсылмандарға болсын. Алланың қалауымен қасиетті Рамазан айындағы айтылатын насихаттың тақырыбы ислам бірлікке шақырады. Енді қасиетті Құранда Алла айтады: Бисмилlah, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Біз сені әлемдерге тек рақым етіп қана жібердік дейді. Яғни мына 18 мың әлем жоқ кезде Алланың өзі ғана болған. Осы әлемнің жаратылуы бұл пайғамбар Мұхаммед алейхиссалату вассаламның құрметіне деп айтсақ қателеспейміз. Сол себепті де Алла сол кісінің құрметіне осы әлемді жаратты. Пайғамбардың мақсаты тек қана әлемге жақсылық жасау үшін. Енді Алла Тағала қасиетті Құранда пайғамбарымыздың мінезін айтады: сен көркем мінезге иесің деп. Яғни біздің пайғамбар алейхиссаламның өмірін оқып отырсақ, байға да, кедейге де үлгі. Өйткені пайғамбар алейхиссалам бай болып та көрді, кедей болып та көрді. Бүкілін бастан кешірді. Сондықтан да пайғамбар алейхиссалам өзі Меккеде өмір сүрді, кейін Мәдинаға көшті. Ал сол кезде Мәдина халқы арасында іріткі салатын мұнафықтардың мекені еді. Яғни бұның тарихы Мәдина қаласында Абдулла ибн Убай деген кісі болған. Сол кісі пайғамбар Мәдинаға келмей тұрған кезде сол қаланың әкім болайын деп жатқан. Яғни өзінің марапаттайтын күнін күтіп, сол кезде пайғамбар алейхиссалам келген кезде бүкіл мұсылмандар пайғамбарға жүгіріп, Абдулла ибн Убай еленбей қалған кезде ішінде пенделік ойға беріліп, пайғамбарды жақтырмады. Кейін содан Мәдинаның жігіттері ғой енді, олар жиналып, жарайды, иманымызды жасырайық, осы пайғамбардың діндемізді өзімізді көрсетейік, бірақ оған зиян бермейік деп өздерін мұсылман қылып көрсетті. Ол Мұнафиқун сүресінде Алла Тағала айтты: олар ла илаха иллаллах деп айтқанмен де олар өтірік айтады дейді. Сол себепті де бұл ислам діні бірлікке шақырады. Пайғамбар алейхиссалам Мәдинада жүріп мұнафықтарды кім екенін білді. Бірақ та оларға сен 200-сің деп абыройын әшкере қылған жоқ. Екінші бір аятта Бисмиллах айтады: وَلَا تُجَادِلُ أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. Кітап иелерімен ең көркем түрде әдептілік сақтап пікір таласыңдар дейді. Яғни Мұса пайғамбарға кітап түсті, Иса пайғамбарға кітап түсті, соңғы пайғамбар Мұхаммед алейхиссаламға кітап түсті. Бірақ енді исламның келуімен алдыңғы кітаптар тоқтады, үкімдері жойылды. Бірақ та сол үкімі жойылып кеткен дін иелерімен сөйлескен кезде мұсылман адам байқап сөйлесу керек. Себебі мысалы христиан дінінің сенімінде Алла бар дейді, Алла бір дейді. Енді Құдай қандай деген кезде, Құдайды таныған кезде шатасады екен олар. Алла бар дейді, оның баласы бар дейді, Иса пайғамбарды. Сондықтан да біз білуіміз керек, Иса пайғамбар әкесіз туылған. Сол әкесіз туылғандықтан олар шатасты. Мариямның ұлы Иса, Исаның әкесі Құдай деді. Ал сол кітап иелерімен Алла Тағала Құранда айтып отыр: ең көркем түрде әдептілік сақтаңдар деп. Ал кейде біздің қазақтың өзінде Иса пайғамбар кәпірлердің пайғамбары деп жаңағыдай әдепсіз сөзге барады. Ол да дұрыс емес. Сондықтан да біз қайсы бір осы Мұса пайғамбардың, Иса пайғамбардың шариғатын ұстанып жүрген адаммен кездескен кезде оның да пікірін тыңдайық және өзіміздің исламымызды оған түсіндіруге тырысайық. Исламның негізгі шақырғаны бірлік осы. Өйткені Алла Тағала қасиетті Құранда айтады: пұтқа табынып жүрген, мүсінге сыйынып жүрген мүшриктердің өздеріне Алла Тағала айтады: олардың сыйынып жатқан құдайларына тіл тигізбеңдер дейді. Ал қарап тұрса, олардың тастан жасалған, қашап жасалған құдайларына тіл тигізу ол күнә емес.
бірақ соларға тіл тигізсеңіз Алла айтады, олар сендердің Раббыларыңа тіл тиеді ғой дейді. Сол себепті де біз кітап иелерімен де сұхбаттасқан кезде, пікір таласқан кезде ең көркем түрде әдептіліктен асып кетпеуіміз керек. Бұл исламның, шариғаттың жолы. Алдыңғы айтқанымыздай, Алла Тағаланың елшісі Мәдинаға келген кезде 200-дің тарихы солай басталды. Сол жерде мұсылмандардың арасына қандайды бір дау пайда бола қалса, арғы жағында осы 200-лердің қитұрқы әрекеттері тұрады. Ал пайғамбар білмеді ме, соларды білді. Сондықтан да оларды елге паш етпеген екен. Сол себепті де бұл исламның шақырып отырғаны барлығымызды бір болайық, бірігейік. Және екінші бір аятта Алла Тағала айтады, бисмилля, «Вәл фитнату акбару минал қотл» дейді. Бүлік шығару адам өлтіруден де ауыр күнә дейді. Бүлік шығару бұл адам өлтіруден де ауыр күнә дейді. Қайсы бір мемлекетте тыныштық болып, елдің тәуелсіздік сақталып тұрған кезде басшыны қосшыға айдап салып, болмаса екі мұсылмандарды бір-біріне қырқыстырып, кемшілігін анаған айтып, мынаған айтып, тыныштықты бұзу бұл шариғаттың жолы емес. Сол себепті де пайғамбар алейхиссалам ең бірінші Мәдинаға барған кезде өзінің жүйесінде мұндағы мұсылмандар мен мұсылмандар бір-біріне бауыр қылды да, ал жаңағы басқа діндегі адамдарға да уақытында сауықтығын болып, басқа дін өкілдері мұсылмандарға белгілі бір ақша беріп тұрды, бірақ оларға зияндық берілмеді. Ал Алла Тағаланың иесі, сендердің діндерің өкімі жойылған, сендер тозаққа барасыңдар деп оларды еш уақытта сөккен емес. Сол себепті де біз исламның соңғы дін екендігін және бірлікке шақырып жатқандығын, осы әлемнің жаратылу пайғамбар үшін болғанын, және біз пайғамбарға еріп жатқан үммет екенімізді білуіміз керек. Енді мына Рамазан айында біз осы ислам дінін әрбір мұсылман бауырларымызға бірлікті насихаттап, тіпті осы мешітте отырған жамағаттардың өзін бөліп жаруға болмайды. Кейде дастарханның басында естіп жатамыз, сендердің мешіттеріңе барсақ, біреу қолын көтеріп оқиды, біреу түсіріп оқиды, қайсы дұрыс өзі деп жаңағыдай сылтауларын айтып жатады. Ал негізгі барлығымыздың да бір құбылаға қарап тұрғанымызды, Құдайымыздың бір екендігін, пайғамбарымыздың бір екендігін, құбыламыздың бір екендігін, сол жағын ойлап қарайтын болсақ, көп жағдайда барлығымыз ниетіміз бір. Тек қана сәл ғана айырмашылыққа бола біз алауыздық шығарып мешітке барудың қажет жоқ. Олардың өздері әлі түсінбей жүр, әркім әртүрлі оқиды деп, басқа мешітке келейін деп жатқан мұсылманның көкейіне күмән салып мешіттен алыстатуға тырысады. Адам бұласы бұдан сақтануы керек.